Сабекова Венера Полатқызы, үлгілі бөбекжай балабақшасының тәрбиешісімін. Бүгінгі мен зерттеуші сайысына сұйық сабынның микробтарды жоюға қалай әсер ететіні туралы айтатын боламыз. Сұйық сабын қолдағы кірді, бактериялар мен вирустарды тиімді түрде жояды. Бұл түрлі аурулардың алдын алуға көмектеседі. Қолды сабынмен жуу арқылы жұқпалы аурулардың таралу қаупі азаяды. Әсіресе тамақтанар алдында және қоғамдық орындардан кейін қолдану өте маңызды. Бүгін менің көмекшілерім Қасымбек Тарым, Расместе, Сазынбесте. Бүгін микробтарды қууға сұйық сабынның қалай әсер ететіні туралы зерттеп көретін боламыз. Ол үшін бізге не керек екен, балалар? Сабын. Сұйық сабын, бұрыш және су қажет болады. Ал енді балалар, бәріміз бірге зерттеп көрейікші. Біз қазір суға бұрышты суға салайықшы. Бұрышты суға сал. Балалар, бұл микроб деп қарайды, мына микроб. Енді қолымызды тигізіп көрейік, кәне. Қолымызға қарайықшы, балалар. Қолымызға микроб жабысты ма? Иә. Не болды? Микробтар жабысты. Қолымызға микробтар жабысты. Енді осы микробты майлықпен сүртеміз. Микроб жабысты ма? Иә. Енді сұйық сабынды алып, тәрелкеге ағызамыз. Енді осы сұйық сабынға қолымызды батырып, қолымыз бір-біріне ысқылайықшы. Ысқылап, суға батырайық микробқа. Қолымызға, балалар, микроб жабысқан жоқ, бұл ненің пайдасы? Сабынның, сұйық сабынның пайдасы екен, Қолымызды жуу керек сабынды. Дұрыс айтасыңдар, қолымызды сабындап, үнемі жуып жүруіміз керек. Тазалық, денсаулық кепілі.